Оқушылар, сәлеметсіздер ме? Оқушылар, осы видеоға лайк басып қоясыздар ма? Және подписаться деген бар, өтініш, сонда басып қоясыздар ма? Анафилактикалық шоктың клиникалық ағымы бойынша жүктелуі. Жеті басталатын тез үдейтін ақықы төмендеуі есінен тануы, тұжының үдемі жүреді. Ол шоққа қарсы қарқынды терапия тұрақты болуы және терең коматозды жағдайға дейін тез өршуі. Алғашқы минутта не сағатты өлімге келеді. Рецидивті ағымы клиникалық жағдайы жақсарған соң. Бірнеше сағатта не тәуліктен кейін қайта шоктың пайда болуымен сипатталады. Кейде қайта дамыған шок алдыңғысына қарағанда ауыр өтеді және емге тұрақты болады. Оборативті ағымы шоктың асфиксиялық варианты. Науқастарда клиникалық симптомдар тез жойылады. Көбінесе дәрілік препараттарды қабылдауды қажет етпейді. Анафилактикалық шок. Аллергенді қайталап енгізгенде пайда болатын аллергиялық реакция. Анафилактикалық шок түрлері. Типикалық, гемодинамикалық, асфиксиялық, церебральды, абдодоминалды, тромбоэмболиялық. Жарақаттық шок жеті дамитын және өмірге қауіп төндіретін жағдай. Ол ауыр механикалық жарақаттың ағзаға әсер етуі нәтижесінде дамиды. Оның өзіндік нерв рефлекторлы және тамырлық реакциясы ағзада қан айналымының тыныс алу, зат алмасу және эндокриндік бездер функциясының қызметінің бұзылуына әкеледі. Жарақаттық шоктың тудырушы механизмдері ауырсыну және аференттік импульсация, жедел массивті қан жоғалту, өмірге қажетті ағзалардың жарақаттану, психикалық стресстер, жүктелуі. Анафилактикалық шок төртке бөлінеді. Гемодинамикалық шок, асфиксиялық шок, церебральды шок, абдодоминалды шок. Өте қиын айту. Айыпқа бермаңыздар. Анафилактикалық шок дамуына екі фазасы. Дамуының екі фазасы. Шоктың эректилді фазасы 20-30 минутқа созылады, екі түрлі синдром көрінісімен өтеді. Церебральды, кардиоваскулярлы, екінші тропитті фаза. Шоктың барлық негізгі патогенетикалық механизмін қосылуымен ерекшеленеді. Бірнеше сағатқа созылатын көмек көрсетпеген жағдайда өлімге келетін фаза. Шоктың тропитті фазасы үш ауырлық дәрежеден тұрады. Шоктың бірінші дәрежесі, шоктың екінші дәрежесі, шоктың үшінші дәрежесі. Анафилактикалық шоктың клиникалық ағымы бойынша жүктелуі. Қас қағымда ағымы жіті басталатын есінен тану тыныс жетіспеушілігінің үдеуімен жүреді. Қас қағымды шок ағымының ерекшелігі шокқа қарсы қарқынды терапияға тұрақты болуы және терең коматозды жағдайға дейін тез өршуі. Өмірге маңызды мүшелердің зақымдалуына байланысты алғашқы минутта немесе сағатта өлімге келеді. Анафилактикалық шок. Тыныс жолдары өткізгіштігін, өздігіне тыныс алуды, қан айналым қалыптылығын тексеру, аллергенмен қатынасты жою, науқасты горизонтальды қалыпта аяқтарын біршама көтеріп, тегіс беткейге жатқызу. Жоғарғы тыныс жолдарын өткізгіштігін және оттегі өтімділігін қамтамасыз ету. Дәрі-дәрмекті енгізу немесе шағу орнынан жоғары жүгу салу. Адреналин. Анафилактикалық шок. Ағзаға аллергендер енгенде жедел түрдегі аллергиялық реакцияны тудыратын қан айналым, тыныс алу, орталық жүйке жүйесінің ауыр бұзылыстарымен сипатталатын жедел дамитын өмірге қауіпті патологиялық үрдіс.
Анафилактикалық шок. Бұл адам организміне түскен аллергенге сирек және өте қауіпті реакция. Бұл жай күй бірнеше минут немесе сағат ішінде аса тез дамиды. Сондай-ақ ауыр затаптарға ішкі ағзаларда қайтымсыз өзгерістер мен леталдық, яғни жаман нәтижеге жетілуге қабілетті. Талу жай күй мына жағдайларға туындайды. Талып қалу. Дәрілік препараттарды бұлшық етке немесе көктамырға енгізгенде балаға профилактикалық екпе егуден кейін антибактериалды препаратқа сынамаға реакция ретінде жәндіктер шаққанда өте сирек азық түліктерде аллергия ретінде болады. Өте азық түлікке аллергия. Анафилактикалық талу көбінде аллергиядан жапа шегетін немесе оған генетикалық бейімділігі бар балаларда жиі дамиды. Бұл патологиялық жай күйдің белгілері талу шақырған аллергенің түріне байланысты ерекшелену мүмкін. Анафилактикалық талу бірнеше формалар болады. Асфиктикалық форма жедел тыныс тапшылығының білінуімен сипатталады. Бронхо, спазм, көмейсіну. Гемодинамикалық формада жүректік қан тамырлық жүйе зақымданады. Церебральдық форма нерв жүйесінің тарапынан реакциямен байқалады. Абдоминалдық нұсқа іштегі жедел ауырмен білінеді. Анафилактикалық шок, шоктың диверсиалды сатысында алгоритм критерий пульс жиілігі мен систолалық ақығы арасындағы қатынас көмектеседі. Қалыпты да алгоритм критерий 0.5, шоктың бірінші дәрежесінде 1.0-ге дейін, шоктың екінші дәрежесінде 1.0-ден 1.5-ке дейін, шоктың үшінші дәрежесінде 1.5-тен жоғары. Анафилактикалық шок организмге аллергендер енген кезде бірден дамитын аллергиялық реакцияның ең ауыр түрі. Анафилактикалық шок аллергиялық реакцияның жедел жүретін түрі. Ағзада аллергенді қайтадан енгізуінен пайда болады. Анафилактикалық шок тез жүруімен сипатталады. Ағым төмендеуі, дене қызуының төмендеуі, қан ұюының, ОЖЖ бұзылуы, ағзадағы жұмсақ бұлшық еттердің спазмы мен тамырлардың өткізгіштігінің артуы. Анафилактикалық шоктың түрлері. Гемодинамикалық, церебральдік, асфиксиялық, абдоминалдық, абдоминалдық. Я өте қиын. Я мен бірнеше рет қайталап отырым, себебі сіздерге ыңғайлы түсініп жаттанды болу үшін. Анафилактикалық шок әр түрлі аллергендер әсерінен пайда болу мүмкіндік дәрілік, тағамдық, физикалық жұқпалық тағы басқа. Анафилактикалық шок аллергиялық диагностика және арнайы гипосенсибилизация жасағанда да шығады. Ол ара шағуынан да болады. Анафилактикалық шоктың себебі көбіне дәрілік аллергендер болады. Әсіресе пенициллин және оның қатары сульфанмиламидтер, пирасозолон туындылары, анальгин, амидопирин, риопирин, новокаин, Б тобындағы витаминдер, С витамині, аминазин, йодиттер, паз, кортизон, белок, гидролизаттары. Нәрестелерде тағамдық аллергендерде жұмыртқа, сүт, балық, жаңғақ анафилактикалық шок беруі мүмкін. Суыққа сенсибилизация бар адамдарда жылы жерден суыққа шыққан кезде шок дамуы байқалады. Анафилактикалық шок кезіндегі шұғыл көмек. Анафилактикалық шок кезінде ең алдымен тез арада адреналин 0.2-0.5 мг 0.1% ерітіндінің терасына немесе көктамырға енгізу керек. Остан кейін артынан глюкокортикоидтар енгіземіз. Бұл кезде преднизолон 150 мг немесе дексаметазон 14 мг 5 ампула енгіземіз. Тағы да антигистаминдік препараттарды енгізіледі. 1-2 мг 1% димедрол немесе супрастен, тавигил ерітінділерін енгіземіз.
Көктамырға жайлап эуфилин 2,4% 10-20 мг енгізу тиімді. Өткені бронхоспазм, өкпенің ісінуін алдын алу мен тыныс алуды жақсарту үшін енгіземіз. Жағдай ауыр болса, реанимация шараларын тыныс алуға және жүрек қан тамыр жүйесін жақсарту үшін жүргізіледі. Кейін ингаляциялық кислородпен тыныс алдырамыз да, көктамырға физиологиялық ерітіндіні немесе су, тұз ерітіндісін енгізіп, ақы мен гемодинамика көрсеткішін қалыпқа келтіреміз. Я, бұл дәрігерлермен кеңес алыңыз, өзіңіз жасап жүрмеңіз, бірінші дәрігерлермен сөйлесіңіз, дәрігермен кеңес алыңыз. Анафилактикалық шок артериялық қысымның төмендеуімен, қан тамырлар өткізгіштігінің жоғарылауымен, тыныстық гемодинамиканың орталық жүйке жүйесі қызметінің бұзылымтарымен, тегіс бұлшық еттердің тырысуымен сипатталатын жалпы клиникалық көрініс. Анафилаксия термині грек тіліне аударғанда ана кері және филаксис қорғаныс дегенді білдіреді. 1902 жылы Портер және Ричард енгізген. Анафилактикалық шоктың анықтамасы. Анафилактикалық шок ағзаға аллергендер енгенде жедел түрде аллергиялық реакцияны тудыратын. Қан айналым, тыныс алу, орталық жүйке жүйесінің ауыр бұзылыстарымен сипатталатын жедел дамитын өмірге қауіп патологиялық үрдіс. Себептер тағамға патологиялық реакциялардың пайда болуының дамыған. Ішкі протезді құрылымдар, имплант және транспланттарға байланысты. Улы жануарлармен байланыста пайда болған токсикалық әсер. Усыз жәндіктер және басқа да ескек аяқтылардың тістеуі мен немесе шағуы. Бөгелек маса араменде байланысты болуы. Оқушылар, біліп жүрегімге жазылыңыз, лайк басыңыз.